қайырлы күн. Көріп жатқандарыңызды көріп жатырмын. Керемет. Болса, ақырындап сабағымызды бастай берейік. Тағы да бір рет қайырлы күн. Бүгінгі біздің онлайн сабақтың тақырыбы жылдам әрі тиімді оқу. Менің есімім Назерке болады. Кейін тағы да өзімді таныстырып жатамын. Дегенмен де сабақ басталмас бұрын менің дауысым қалай естіліп тұр, көрініп тұр ма? Осыған қатысты кері байланыс берсеңіздер, естіліп тұрса естіліп тұр, көрініп тұр, немесе қарапайым плюс таңбасын жіберсеңіз де барлығы түсінікті болады. Сондықтан техникалық ақаулықтар жоқ екенін анықтап болғаннан кейін сабағымызды жалғастырамыз. Жақсы, бірінші жауаптар кетіп жатыр, естіліп тұр, плюс, плюс, плюс. Керемет. Ондай болса, жалпы біздің сабағымыз бір сағат көлемінде уақыт алады, одан да аз мы болуы мүмкін. Сабақтың записі болмайды, сондықтан мейлінше қазір барлық назарыңызды сабаққа маған арнаңыз, мейлінше уақыт табыңыз, себебі мен сіздерге өте керемет құнды ақпараттар дайындап қойдым, және соңында әрине міндетті түрде сіздерге қосымша бонустар беретін боламын. Сонымен қатар сабақтан максималды түрде пайда алу үшін қасыңызға дәптер қалам алып қойыңыз. Себебі біз өте бір күшті ақпарат алып болғаннан кейін, егер де оны жазып қоймасақ, келесі бір күшті ақпарат естіген кезде алғашқы инсайтымыз мүлдем ойымыздан шығып кетіп қалады. Яғни компьютерде кэш память бар болады ғой, бір нәрсені копировать, ставить, келесі рет копировать етсең, уже алғашқы ақпарат болмай қалады. Сондықтан міндетті түрде алдарыңызға қалам, дәптер алып отырыңыздар, чатта белсенділік танытыңыздар, сұрақ қойыңыздар максималды, немесе жаңағыдай сабақ ұнап не жасап, соған қатысты да белсенділік танытып отырыңыздар. Және мейлінше енді компьютерден қарап отырсаңыздар, телефонда беззвучный режимға қойып, сізге ешкім хабарласпай, уайымдатпай, жаңағыдай ойыңызды бөле бермегені дұрыс. Керемет. Плюс әлі жіберіп жатсыздар. Жақсы. Онда ары қарай жалғастырайық. Сонымен қатар сізден тағы да бір өтінішім болады. Бұл егер де сіздерге сабақ ұнап жатса, яғни бір нәрсе, мынау күшті зат екен, мен өзім өмірмен қолданамын деген секілді жайттар болса, сіздер смайликтер жіберіп, әртүрлі бір белсенділік танытсаңыздар, мен жалпы сабақты ары қарай қайда бұру керек, қандай ақпарат беру керек, соған қатысты өзімнің немді дұрыстап отырамын. Жарайды ма сабағымды? Ондай болса кеттік. Сабақтан не аламыз бүгін біз? Жылдам оқу, енді қазір тренд айналып жатыр, әйтеуір жетістік, онлайн курстар көп, тағысын, соның ішінде жылдам оқу дегенде сөз барлығымыздың құлағымыз естіді, дегенмен де ол қаншалықты рас, қаншалықты өтірік, жылдам оқу мүмкін бе, кез келген адамның қолынан келеді ме, яғни осы сұрақтарды талдаймыз. Және жылдам оқу ол жақсы болса, онда не үшін біз баяу оқимыз, яғни баяу оқудың себептерін талдайтын боламыз. Сонымен қатар ең кереметі бұл миға жаттығулар беремін сізге. Бір жылда оңай кітап, 18 кітаптан артық оқу техникасы берілетін болады. Сонымен қатар тиімді оқу дегенімізде мен сіздерге сол туралы ақпаратты беретін боламын. Сонымен қатар сіздерге енді жарнамадан келіп жатқан боларсыз, немесе бір сілтеме арқылы досыңыз ұсынған шығар. Сондықтан кім аяғына дейін отырады, біз қосымша PDF файл дайындап қойдым. Яғни қысқаша оқуға байланысты жылдам әрі пайдасымен оқимыз деген пайдалы PDF файлды Telegram каналдарыңызға жіберетін боламыз, сондықтан міндетті түрде бізбен бірге болыңыздар. Сабақтың соңына дейін көрген адамдар осы PDF файлды алады. Сонымен қатар қаласаңыздар, бүгінгі болатын презентацияны мен сіздерге жібере аламын. Жалпы қалдарыңыз қалай, жазып отырыңыздар. Бұл тақырыптар актуалды ма, актуалды емес пе? Және сіз не үшін бұл вебинарға келдіңіз? Қандай мәселені шешкіңіз келді? Соны да жазсаңыздар болады. Және келсек, сабақтың соңында мен сіздерге енді пайдалы құнды ақпараттар бұл сабақта беріледі. Сонымен қатар сабақ соңында күшті бір ұсыныс сіздерге дайындап қойдым. Онда болса, не үшін жылдам оқу, немесе тиімді оқу, және неге оны мен сіздерге айтып жатырмын делік. Таныс болайық, менің есімім Назерке. Тегім Құлжабай, мен санау орталығының негізін қалаушылардың бірі болып табыламын. Осы уақытқа дейін әртүрлі білім саласында еңбек етіп келемін. Жаңа әртүрлі кітап шығаруда да, журнал шығардық па, экскурсиялар, әртүрлі сабақтар жүргізіп, осыған дейін мен Шонбай онлайн
мамамның университетінде методист болып жұмыс жасадым, иә. Және қай жұмысымды алмайын, менде міндетті түрде ол ақпаратпен байланысты болды. Қашанда мен ақпарат оқуым керек, оны өңдеп, жаңашалап оқушыларға беруім керек, студенттерге беруім керек, иә. Сондықтан менің өмірім оқумен ол тығыз байланысты деп айтайын, иә. Сондықтан мен жалпы бұған қалай келдім? Енді Астанада тұрған кездерім болды, қайтып келдік. Декреттік 2 ұлым бар менің. Сол декреттік кезінде мен өзімді бір жоғалтып алған кез болды. Сол кезде мен не істеймін, қайда барам, оған дейін бірнеше бизнесті ашып көрдік. Жүрмейді, жауып тастаймыз, ашып көреміз, жүрмейді, не сатылым жоқ, тағысын, қайтан бір жұмысқа тұрып көресің, тағысын. Әйтеуір өзімді іздеумен және декретке шыққаннан кейін біраз адам енді ойға түседі екен. Сол кезде мен өзімнің жауаптарымды қайдан іздеп бастадым деп ойлайсыздар? Әрине кітаптардан, иә. Сол кітаптарды оқи бердім, білім саласында жүрдім, оқыдым, иә. Бірақ оқу маған әрқашанда бір өзінің қиындықтары болатын, иә. Енді әрқашанда уақыт жоқ, жаңа түсіну қиын, кейде ақпарат оқисың, бір жанданып, содан бір күш жігер аласың да, келесі күні қарасаң, ол кітап туралы айта алмай қаласың, иә. Сондықтан соны қайта-қайта кітап оқығаннан пайдасы болмағаннан гөрі мен кітапты дұрыс оқу жолын үйреніп алайын да, кейін әрбір келесі кітабымды дұрыс оқиын деп мен жылдам оқуға келген болатынмын. Сондықтан мен айтқан проблемалар, мүмкін мәселелер сізге де таныс болса, пікірде қалдырып отырыңыздар, иә, кейін оны да біз талдайтын боламыз. Сондықтан қазіргі таңда мен әртүрлі ресейлік курстардан, онлайн курстардан, Қазақстандағы ең енді бір беделді үздік мектептердің ішінен жылдам оқуды үйреніп алдым. Сондықтан сіздерге қазір максималды түрде оны насихаттап, қаншалықты қандай артықшылықтары бар, сол туралы айтатын боламыз. Керемет, курс кері байланысыңызға рахмет. Сұрақтар бар екен арасында, сұрақтарды көріп отырмын, бірақ сұрақтарға сәл кешірек жауап беремін, жарайды ма? Себебі біз қазір сабақтан кішкене ауытқып кетсек, мен сіздерге негізгі ойды жеткізіп үлгермеймін. Сондықтан сұрақтар қойғандарыңыз керемет, сәл кешірек жауап беремін, иә. Енді сіздер сұрақ қойып жатсыздар, енді менің сіздерге сұрағым тағы бар, иә. Оқу керек, әйтеуір жетістіктің төте жолдардың бірі бұл кітап оқу, иә. Қай бір жетістікке жеткен бір бай адамды алайық, бір атағы шыққан немесе өзін тапқан адамды алайық, оның әрқайсысы өзінің өмірбаянында не деп айтады? Мен кітап оқығамын деп айтады, иә. Сондықтан оқу өмірдің сапасына қалай әсер етеді? Не үшін біз оқуымыз керек? Осы сұраққа жауап берейікші. Мысалы, дәл сіз үшін оқу не үшін керек? Осы сұраққа жауап берсек, иә. Өзімді дамыту үшін бірінші жауаптар келіп бастады. Дұрыс. Көбірек түсінгім келеді. Ақпарат. Өте дұрыс сұрақ жауаптарыңыз. Расымен де оқусыз біз қазір даму жоқ, иә, расымен де. Барлық білім қазір Google, интернет, әйтеуір бәрі дамып кетті ғой, дегенмен де көп нәрсені біз кітаптан аламыз, иә. Сондықтан кітап оқу ол біздің жетістікке жолудың төте жолы деп бекер айтпайды. Себебі кітап оқыған сайын біз миымыз дамиды, иә. Өзіміздің мамандығымыз артады, белгілі бір саланы жаңадан меңгеруге болады. Мен сияқты өзін таппай жүрген болсаңыз, өзіміздің мынау бір мәселені шешетін шешімдер кітапта жатыр, иә. Біздің сұрақтарымызға жауап сол кітапта жатыр, иә. Сондықтан оқу ол біздің өміріміздің ең негізгі бір бөліктерінің бірі. Барлықтарыңыз оған келісетін шығарсыздар, иә. Яғни оның пайдасы өте зор. Дегенмен де, онда тағы келесі сұрақ. Не үшін біз онда оқымаймыз? Не үшін тура сіз оқымайсыз? Мысалы, қазір 2020 жылдың көзді бет ашып жұмғанша қаншама ай өтіп кетті, иә. Карантинде бәріміз үйде отырмыз, иә. Мысалы, енді жарайды, бұған дейін жұмыс істеп жүрміз, уақыт жоқ деп айттық. Қазір бәріміз үйде отырмыз, иә. Мысалы, көп жерге шығып жатқан жоқпыз дегенмен де, мысалы, карантиннің өзінде қазір мүмкіндік бар кітап оқуға, иә, дамуға. Не үшін біз кітап оқымаймыз? Осы сұраққа жауап беріңізші. Күте тұрайын. Ішім пісіп кетеді. Тағы да қандай проблемалар бар? Түсінгенімді түсіну қиын да. Оқығанды түсіне бермеймін.
ұйықтап қала бергім келеді. Жақсы. Бұл негізінен мінекей менде презентацияда дайындап қойғанда ең жиі еститін сылтаулар бұл көп жағдайда ұйқым келіп кетеді, кітапты ашсам болды, ұйқым келіп кетеді деген секілді. Ішім пысады, уақыт жоқ, есімде қалмайды, 3-4 рет бір тексті қайталап оқығанда ғана кітап түсінемін. Яғни бұл қиындықтың барлығы бізге өкінішке орай оқу ол бір стресс сияқты да, бір қиын дүние сияқты қалыптасып қалған, ал негізінен ол мүлдем олай емес. Яғни егер сізде мына жақта жазылған бір ең болмағанда бір пункт сізге таныс болса, онда плюс таңбасын қалдырып кетіңіз, жарайды ма? Жақсы, көріп отырмын. Ондай болса, енді біз проблемамызды түсіндік, мәселеміз бар. Оқу керек, бірақ әйтеуір миллиондаған проблемамыз бар. Онда шешімі қандай деп ойлайсыздар? Әрине, бұл жылдам оқу. Не үшін? Яғни, жылдам оқу ол өтірік миф. Енді білем, жаңа YouTube каналдарда 1 минутта 10 мың, 90 мың сөз оқып жүрген видеолар бар ғой, дегенменде менің түсінігімде жылдам оқу ол мүлдем кішкене басқа дүние. Біз ең болмағанда миымыздың ойланатын деңгейінде ақпарат оқитын болсақ, ондай болса бізге кітап оқыған қызық болады, біз оны түсіне бастаймыз. Ал не үшін біз қазір оқыған затымызды түсінбейміз? Себебі біз өте баяу оқимыз. Мысалы, мен бүкіл жақта осы мысалды келтіремін, сондықтан сіздерге де атап өтейін. Егер видео тоқтап қойған жоқ, қорықпаңыздар. Бұл сол жаттығу, мен сіздермен осылай сабақты баяу өткізсем, сіздердің қазір іштеріңіз пыса бастаған шығар, яғни тезірек сөйлеш, не айтқың келіп отыр деген секілді. Тура сол секілді біздің мида сөйтіп жұмыс жасайды. Егер сіз миыңыз ойлаңызшы, минутына бір 300-350 сөз ақпарат қабылдағыңыз келеді, бір минуттың өзіне қаншама ой миымызда жүреді, ал біз аламыз да кітапты алып, не істейміз? Жай оқи бастаймыз да, миымыз басында оқығанды мүмкін түсініп жатады, кейін іші пысып кетеді. Не істейді миымыз? Ертеңгі жоспарда ананы бүйтуім керек еді, так карантин қаншама тамағымыз бар, жете ме екен, дүкенге барайын ба, бармайын ба, жұқып қала ма, бір мировой проблемаларды ойлап кетуіміз мүмкін. Яғни миымыз мүлдем басқа нәрсеге ойы бөлініп кетеді. Сондықтан біз әрқашанда миымыздың деңгейінде ақпаратты қабылдап, сөйтіп жылдамдығымызды тезірек оқуға дағдыланып алсақ, біз жоғарыда айтқан ұйқым келеді, жаңа 4 рет қайталаймын, тағысын деген проблеманың барлығынан құтыламыз. Сондықтан ақпарат ұнап жатқан көріп тұрмын. Рахмет, пікірлеріңіз, эмоджилар. Расымен де көріңіздер ғой, біз баяу оқыған сайын керісінше біздің соншама проблемамыз бар. Сондықтан біз жылдам оқуымыз керек. Жылдам оқығанда, жалпы дәл қазір минутына жалпы қанша сөз оқисыз? Сіз соңғы рет қашан жылдамдығыңызды анықтадыңыз? Өзіңіздің жылдамдығыңызды қалдырып кетіңіз, ал мен сіздерге жалпы өкінішке орай Қазақстанда бізде ондай бір норматив жоқ, дегенменде ең соңғы норматив бұл әрине бастауыш сыныпта, мен өзім есімде бар, бастауыш сыныпта 4-ші сынып оқыған кезде 5 деген бағаны алу үшін біз жылдамдыққа оқитынбыз. Дауыста 1 минут мұғалім есептеп қояды, біз соны оқи бастаймыз. Сол кезде егер оқушы бала 4-ші сыныптың оқушысы қателеспесем 120-130 сөз оқыса, сол кезде ғана 5 алатын, одан төмен оқыса 1-4 алатын, 90 сөз оқығандардың өзі 3 деген балаға алатын. Сондықтан соңғы рет жылдамдықты біз сол 4-ші сыныпта тексердік, сол кезде жылдамдығымызды білеміз, және мен жылдам оқуды қаншама курс өткізіп жатырмын, мастер-класс өткізіп жатырмын. Көп жағдайда барлық үлкен кісілердің жылдамдығы сол 4-ші сыныптан ондай қатты өзгермеген. Яғни біз сол деңгейде қалай оқып жеттік, және сол деңгейде қалып қалдық, өкінішке орай. Дегенменде Қазақстанда норматив болмаса да, бізде Америкадағы норматив бар, ол жақта ересек адам кемі 1 минутына 350 сөз оқу керек. Бір қызық жайт айтайын сіздерге. Жылдам оқу енді бізге қазір тренд боп бәрі шулап жатса, жылдам оқудың ең бірінші курсы ойлаңыздар,
Америка құрама штатында 1927 жылы ең алғаш жылдам оқу курсы пайда болған. 1927. Осыдан қарап отырсаңыздар 100 жыл бұрын, сондықтан дамыған мемлекеттерде жылдам оқу ол қалыпты жағдай болып қалыптасып қалған. Олар мысалы 350 сөз минутына олар минимум оқу керек. Кейбір жұмыс қызметкерлер алу үшін олар кемінде 500 сөз оқу керек деген секілді де талап қояды екен. Сондықтан бұл жаңалық емес, әлемдегі мысалы бәрі енді келе жатқан жоқ, бұл бұрыннан бар дүние. Сондықтан бізде кемі егер ақпаратты жақсы қабылдағымыз келсе, кемінде 350 сөз минутына оқуымыз керек. Жақсы, ары қарай жалғастырайық. 350 сөз. Енді қараңыздар, жақсы, жылдам оқу ол керемет, дұрыс деп айтып жатырмын сіздерге. Дегенмен де не үшін біз онда баяу оқимыз? Не үшін мысалы сол баяу оқу себептерімен жұмыс жасамасқа? Мен сіздерге қазір ең негізгі 5 себепті айтып беремін. Және біз егер де осы 5 себеппен жұмыс жасайтын болсақ, біздің жылдамдығымыз әрқашан арта түседі. Оның ішіндегі ең біріншісі бұл біздің көзіміздің көру аясының тар болуында. Мысалы сіздер презентациядағы фотоға қарайтын болсаңыздар, біздің көзіміздің көру мүмкіндігі бар. Яғни біз қазір 360 градус бетіп артта не бар, не болып жатыр екен көре алмаймыз ғой, артымызда көз жоқ. Дегенмен де мысалы көзіміздің периферийное зрение деп атайды, яғни жан жағын көру, оның барлығы көз көру аясы туралы. Енді біздің көзіміз сол мысалы буынды буынға қосып бір сөз деңгейінде ғана ақпаратты қабылдауға үйреніп қалған. Бірақ егер де біз оны үлкейтіп, бір уақытта бір сөз емес, бірнеше сөзді оқитын болсақ, ол мүмкін. Себебі естеріңізде ме, бізде сол бастауыш сыныпта басында құр әріпті оқыған қандай қиын болды. Әріпті қосып буын оқыдық, буынды қосып сөз оқыдық деген сияқты. Сондықтан егер біз көз көру аясын үлкейтетін болсақ, онда біздің жылдамдығымыз да арта түседі. Яғни бір уақытта 2-3 сөзді бірақ қабылдап, біз жылдамырақ оқитын боламыз. Жақсы, жалғастырайық. Жалпы сабақ ұнап жатыр ма? Сіздер осы 5 себепті білгілеріңіз келеді ме? Сол туралы да пікірде бөлісіп отырыңыздар. Белсенділік танытуды ұмытпаймыз. Екінші себеп бұл артикуляция. Артикуляция дегеніміз не? Бұл біздің мынау аузымыз, жағымыз, жалпы менің қазір сіздер естіп тұрғандарыңыз, бұл менің артикуляциялық аппаратының жұмыс жасауында. Осы тұрғыдан мен сіздерге бір күшті кеңес айтамын. Егер сіздер жылдамдықтарыңызды арттырғыңыз келсе, онда бүгіннен бастап дауыстап оқуды доғарыңыз. Жылдам оқуға қатысты әртүрлі интернетте көптеген өтірікте бар, шындықта бар, біреу дауыстап оқысын дейді. Яғни белгілі бір жағдайларда мүмкін ол керек те шығар. Мысалы бізде сөйлеу шеберлігі деген курс бар. Ол жақта біз дикцияны, дауысты дұрыстап қою үшін ол жақта дауыстап оқы деген тапсырма бар. Бірақ ол жылдам оқуға ешқандай қатысы жоқ. Себебі біз дауыстап оқыған сайын біздің жылдамдығымыз төмендей бастайды. Не үшін? Егер мен сіздермен қазір максималды түрде тез жылдамдықпен сөйлейтін болсам, мен ешқашанда сіздерге 1 минутына 350 сөз айтпаймын. Білмеймін енді. Рекорд Гиннес қойған адамдар болмаса, 1 минутта соншама сөз шығаратын. Сондықтан біз ешқашан егер дауысымызбен оқу ойлануын бірге алып жүретін болсақ, ешқашан дауыстап оқи отырып біз жылдамдығымызды арттырмаймыз. Сондықтан сіздерге керемет бір ереже деп айтайын, бүгіннен бастап дауыстап оқуды доғарыңыз. Жақсы, онда үшінші себепке көшейік. Үшінші себеп бұл бізде регрессия деп аталады. Регрессияның мінекей сіздердің презентацияларыңызда жақсы көрсетілген, бұл мынау көзіміздің қарашығының қозғалуы. Сіздер де міне көріп отырсыздар, яғни көзіміз ары бері сөз оқығанда, мысалы сөз оқиды, сіздерге түсінікті болсын, сөз оқиды, біз көзіміз артқа жылжиды, оқиды, артқа жылжиды, оқиды, артқа жылжиды. Және сіз бұны көру үшін кәдімгідей қарама-қарсы адамды отырғызып қойыңыз, кітап оқытқызыңыз, дауыстап емес, кітап оқығанда, бірақ сіз сол адамның көзінің қарашығына қарайтын болсаңыз, тура осы презентациядағыдай көзінің қарашығы қозғалып тұрады. Артқа, алға, бұл, яғни ақпаратты қайта қайталап келуі. Сондықтан, егер біз осыны арнайы көз жаттығуларын жасау арқылы, мысалы, жасайтын болсақ,
онда біз регрессиядан арылып жылдамдығымыз тағы да арта түседі. Сонымен қатар ең күштісі жылдам оқу немесе мынау оқу техникаларын білгеннің арқасында біз көзімізді аман есен сақтап қала аламыз. Себебі кім естіді? Қазір сіздерге де сұрақ. Кітап көп оқысаң, зрениең нашарлайды. Барлығы немесе бір очки киіп жүрген апа-аталардан сұрайсың, неге үшін очки киесіз деп, сонда ой кезінде кітап көп оқығам, содан зрением құртылып кетті деп айтатын таныстарыңыз бар ма? Кім естіді? Иә, атам тура солай айтқан. Күшті. Күшті емес, бұл жаман негізінен. Бірақ кері байланыс бергеніңіз үшін рахмет. Және расымен де адамдар осы регрессияның кесірінен дұрыс көз жаттауларын, дұрыс оқу техникасын білмеген үшін көзінің зрениясы нашарлай бастайды. Егер де біз дұрыс жаттығулар жасайтын болсақ, біріншіден сіз көзіңізді аман есен сақтап қаласыз. Екіншіден, бізде өскен кезде кейбір үлкен кісілерде нистагм деген ауру бар, яғни көздің қарашығының үздіксіз қозғалуы, біз сол аурудың да алдын аламыз. Яғни қарап отырсаңыздар, дұрыс оқу, жылдам оқу ол өте маңызды дүние. Кеттік ары қарай. Мен зрением нашар. Енді мейлінше көзіңіздің талмауын және көзге арналған жаттығуларды жиірек жасап тұрғандарыңыз абзал, жарайды ма? Ол қандай жаттығулар? Кешірек айтамын сіздерге. Ал қазір төртінші себепке келейік. Төртінші себеп бұл бізде зейін. Мына фотода қарап тұрғандарыңызда біздің қазір өмір нені талап етеді? Әйтеуір біз бір нәрсеге асығысып тұрамыз, Жаңағыда Инстаграмда отырамыз, күндіз-түні Инстаграмда не болып жатыр екен, анау не болып жатыр екен, әйтеуір анаған үлгереміз келеді, ананы үлгереміз келеді. Кітапты қашан оқимыз? Жолда өтіп бара жатқанда, тамақ жасап отырып, немесе сериал көріп, білмеймін. Әйтеуір кітап оқығанда біз кітап оқымаймыз. Бізге жалпы бір галочка қою үшін ғана болмаса, жалпы тек қана соңғы рет қашан сіз таза болды, мен қазір кітап оқимын, бәрін өшіріп тастап гаджеттің, бүкіл туысқандарыңызға, үйдегілерге айтып, жаңағыдай маған 30 минут тиіспеңіздер, мен кітап оқимын деп. Кім соңғы рет жасады? Ешкім өйтіп жасамайды, себебі біздің зейініміз дұрыс қойылмаған. Егер біз дұрыс ниет қойып, оқудың дұрыс алгоритмін жасайтын болсақ, сол кезде біздің жылдамдығымыз артып, кітапты түсінуіміз де артады, сондықтан мейлінше зейін қойғандарыңыз дұрыс. Жақсы, ары қарай кеттік. Ең соңғысы бұл әрине 5-ші себеп. Біздің бая оқуымыздың себептерін бұл біз техникаларды білмеуіміз. Яғни соңғы рет 4-ші сыныпқа дейін бізді қалай әйтеуір әріп танытты, оқытып үйретті, сол оқытты. Ал 4-ші сыныптан кейін бізге ешкім кейін қалай кітапты дұрыс оқу керек, жылдамдықты қалай арттыруға болады, ол туралы ешқандай ақпарат берген жоқ. Сондықтан техникаларды білмегендіктен де біз өкінішке орай баяу оқимыз. Сондықтан каратен көріп тұрғанда техникаларды білгеннің арқасында біз жылдамдығымызды арттырамыз. Жақсы, сабақ ұнап жатыр ма? Кім? Мынау 5 себеп сіздерге ұнады, қайсы сіздерге таныс болды, сол туралы да бөлісіп отырыңыздар. Жарайды ма? Жақсы. Өте керемет. Ұнап жатқанына сіздерге өте қатты қуаныштымын. Ондай болса, мен сіздерге уәде еткен жаттығуға көшейік. Көзбен емес, көп нүкте біз немен оқимыз? Қалай ойлайсыздар? Мен сіздерге жаңа бір мысал келтірген кезде соны кішкене болса да атап өткен болатынмын. Немен оқимыз? Жауап беріңіздер. Сіздер көп қинамайды, біз негізінен миымен оқимыз. Жаңада айттым ғой, біздің көзіміз жүгіріп кетсе де тексті, бірақ миымыз мүлдем басқа жақта болса, біз оқыған затымызды түсінбейміз. Сондықтан біз көзбен емес, көз ол жүгіре береді, яғни оқимыз ғой оны. Бірақ миымыз түсінбейінше біз ол оқуға жатпайды. Сондықтан жылдам оқу бұл көбірек мидың жұмысымен байланысты. Яғни біз миымызды
көбірек дамытқан сайын, миға арналған жаттығуларды көбірек жасаған сайын біздің жылдамдығымыз арта түседі. Сондықтан миға арналған жаттығуларды жасайық. Ол үшін қолдарыңызды босатыңыздар. Дәл қазір пікір жазуды тоқтата тұрыңыздар. Қолыңызды босатыңыздар. Телефонмен қарап отырған болсаңыздар, телефонды ыңғайлатып қойып қойыңыздар. Қазір сізбен бірге жаттығу жасайтын боламыз. Мен есімде бар, мектепте біз Том и Джерри деген жаттығу жасайтынбыз, яғни басты ұрып, ішті уқалайтын оны. Сол да бір ең қарапайым мысалдардың бірі. Дегенмен де қазір мен сізге жасаған дүниені де сіз жасаңыз. Ол үшін класс пікір деп қоясыз ғой, мысалы. Назерке ханым, сапағыңыз күшті өтеді білдіріп отырсыздар ғой, өздеріңіздің лебіздеріңіз. Тура сол сияқты қолдарыңызбен класс көрсетіңіздер. Екі қолмен де бас бармақты көрсетеміз. Кейін бас бармақ жабамыз да, оның орнына екі сұқ саусақты көрсетеміз. Сұқ саусақ, бас бармақ, сұқ саусақ, бас бармақ, сұқ саусақ, бас бармақ, және екеуін үстіп. Басында бірдей жасаған кішкене қиын болса, асықпай жасасаңыз болады. Сұқ саусақ, бас бармақ, сұқ саусақ, бас бармақ, сұқ саусақ, бас бармақ. Керемет. Біраз жасаңыздар, жаттығыңыздар. Кейін егер де болып жатса, жасау оңай болса, былай, онда не істейсіз? Жылдамдығыңызды арттырасыз. Максималды түрде тез жасауға тырысыңыз. Жақсы. Керемет. Әзірге сұрамайым, пікір жазбаңыздар дедім. Мен сіздерге қазір бұл жаттығудың кішкене қиындатылған түрін беремін. Себебі, егер мынау сізге жасаған тым оңай болса, ондай болса, біз әрқашанда миымызға қиындатылған тапсырмалар беріп отыруымыз керек. Ол үшін не істейміз? Бір қолымыз сол күйі бас бармақ көрсетеді, бірақ екінші қолымыз енді сұқ саусақ көрсетеді. Осылай көрсеткеннен кейін енді не істейді? Сіз қолыңызды алмастырасыз. Басында асықпаңыз, тез жасаудың қажеті жоқ. Жақсы. Жасап көріңіздер. Осы миға арналған жаттығулар өте көп негізінен бұл. Сол жаттығулардың бір түрі ғана, яғни саусақтармен, струп техникасы бар, яғни әртүрлі түстерді ажыратады деген сияқты. Есептер көп шығару керек. Осының барлығын жасаған сайын біз миымызды дамытсақ, біз өскен кезде Альцгеймер ауруына шалдықпаймыз. Қазір өкінішке орай мынау сиқырлы құралдың арқасында барлығымыз керек болса Google-ға кіре саламыз, қажет болса Тугисқа кіре саламыз, контакты бар. Әйтеуір өмірімізді максималды жеңілдетіп тастаған. Бүкіл дүниені алғанда бір кішкентай құрылға тығып тастаған. Дегенмен де соның кесірінен енді біздің жер шарымыздағы үлкен кісілер қазір Альцгеймер ауруына шалдығып жатыр. Миға ешқандай қысым, қосымша бір жаттығулар түспегендіктен, олар қазір Альцгеймер, яғни жадының жоғалтуы. Альцгеймер, олар көбінесе, сіз өзіңіз ойлаңыз, мысалы, бір күні таңертең тұрасыз, көзіңізді ашасыз, ал сіз атыңыз кім екенін білмейсіз, қайда туылдыңыз, ата-анаңыз кім екенін білмейсіз, ұлтыңыз не екенін білмейсіз, не болып жатыр, яғни жадыңыз жоқ, қорқынышты ма? Өте қорқынышты жайт негізінен. Альцгеймер ауруы ол сол жадының жоғалуы. Егер біз миымызға жаттығулар бермейтін болсақ, өкінішке орай сондай әртүрлі мидың да аурулары бар. Сондықтан біз миымызды жаттықтыру арқылы, ойлаңыз, кітап оқу, жылдам оқу, ол соның қасында тек қана бір кішкентай плюс қана болып қалады. Негізінен біз миымызды дамытқан сайын біз шешімді тез қабылдап үйренеміз, жаңағы әртүрлі мәселелердің немесе жолды тез табатын боламыз. Сондықтан мен көрсеткен жаттығуларды айтпаймын бір 15-20 минут жасаңыз деп. Жоқ, күніне таңертең тұрыңызда бір 2-3 минут қана жасаңыз. Немесе чай қойып қойдыңыз, чай қайнағанша, так мен тез жасап тастайын деген сияқты жаттығуды жасай беріңіз. Сосын, мысалы, мынау оңай тұру ғой, екеуі бірдей. Екеуін бірдей жасап тез үйрендіңіз ба, енді не істейсіз? Алмастырып көріңіз. Үстіп жаттығуларды жасап отырыңыз. Қалай жалпы жаттығу ұнады ма сіздерге? Көрейік, кері байланыс беріңіздер. Екіншін жасау қиынырақ екен. Миым шатасып кетті деймін. Еш нәрсе етпейді, яғни
бұл сіз енді ол мен де бір енді үйреніп келе жатқан кезде бірден сіздерге жаңа көрсеткендей тез жасаған жоқпын менде. Ол белгілі бір күнделікті жаттығулардың арқасында миымызды көндіріп, соның арқасында мен мысалы қазір небір бұл жаттығудың түрлерін білемін, иә. Сондықтан күнде жаттықсаңыз, ол тек қана бір дарынды немесе мына адамның IQ жоғары немесе жаңағы гені жақсы, осы адам ғана жылдам оқиды деген ол өтірік. Мүлдем олай емес. Кез келген адам техникаларды жасау арқылы, жаттығуларды жасау арқылы жақсы нәтиже көрсете алады. Маңызды емес. Сіз қазір қандай жылдамдықпен оқисыз, мүлдем маңызды емес. 80-мен оқыңыз, 100-бен оқыңыз, немесе маған мысалы 200-300 сөз оқитын, мысалы студентімде болған, иә. Курстың аяғында ол мүлдем 659 ба сөзбен аяқтады, мысалы, иә, курсты. Сондықтан сіз техникалар, жаттығулар жасау арқылы, иә, қарапайым миға арналған жаттығуды жасайтын болсаңыз, сіз жақсы нәтиже көрсете аласыз. Тоқтап қалды. Мен дәл қазір дауысым естіліп тұр ма? Әшенде осы уақытта бізде программама кішкене тоқтап қалатын жайты бар. Егер менің қазір дауысым естіліп көрініп тұрса, онда плюс таңбасын қайтадан жазып жіберсеңіздер, иә. Тоқтап қалған, қазір естіліп тұр. Плюс. Жақсы. Кішкене техникалық ақау болған сияқты, дегенмен де қазір барлығы дұрысталды, иә. Жақсы, онда ары қарай жалғастырайық, иә. Сондықтан енді қаншалықты тоқтап қалғанда дауысым естілмей қалған білмеймін, дегенмен де біз миға жаттығудың, жасаудың қаншалықты маңызды екенін айттық, және сіз де осыны жасап отырыңыз, иә. Жақсы, ақырындап біз 18 плюс техникасына келдік. 18 плюс техникасы бұл сіздерге сабақтың басында айтқандай, бір жылда оп-оңай 18-ден артық кітап оқудың жолы. Сіздерге сұрақ, қазір мысалы 2020 жыл, иә. Сіздер 2019 жылы қанша кітап оқыдыңыз? 1 кітап, 3 кітап, 5 кітап, 10 кітап, 30 кітап, мүмкін 56 кітап, иә. Кім қанша кітап оқыды, пікірде бөліссеңіздер. 3 кітап оқыдым. Ұялмаңыздар, онда тұрған еш нәрсе жоқ. Мүлдем кітап оқымайтын қаншама менің де таныстарым бар, иә. Сондықтан жаза беріңіздер. 2 кітап, 16 кітап оқыпсыз, керемет, жарайсыз. 16 кітап деген өзде жақсы, яғни кемінде бір айда бір кітаптан, иә. Бір кітаптан көбірек оқып отырдыңыз. Жақсы. Өте керемет. Ондай болсам, енді сіздерге көп кітап оқу ешқандай қиындық тудырмайды. Себебі арасында кітап оқығаннан гөрі бүгіннен бастап бір әдет қалыптастырсаңыз, иә, күнде 15 бет оқимын. Күнде 15 бет оқимын. Болды. Сізде бір сверхъестественный бір күнде бір кітап бітіру деген сияқты зат қоймаймыз. Тек қана күніне 15 бет кітап оқу. 15 бет кітап оқитын болсаңыздар, 365 күнде бұл 5475 бет. 5475 бет орташа есеппен бір кітап бір 300 беттен тұрады деп алайықшы, 300 бет. Сіз кемінде бір жылда қанша кітап оқып бітіресіз? 18 кітап, 25, яғни 18-де 25. Қарап отырсаңыздар, сіздерге бір аса қиын, бұл өмірде қиын ондай еш нәрсе жоқ. Бір техника жаттығу, және күніне 15 бет оқыңыз, бір жылда оп-оңай 18 кітапты бітіресіз. Сондықтан ешқандай да қиналудың қажеті жоқ. Енді бірақ 18 кітап оқудың болады, мысалы, бір кітап оқыдың, өміріңе пайдаландың, сен мықты нәтиже алдың, ал бір кітапты 8 сағат оқуға болады, одан түк алмай, мысалы, сол 8 сағат, ойлаңызшы, бір жұмыс күні ғой, былайымша, сол 8 сағат ауаға кетті, білмеймін, түк кітаптан пайдаланбасаңыз, онда ол бекерге қалады, сондықтан біз кітапты тек қана санына жүгірмей, сапасына да жүгіруіміз керек. Сапасын арттыруымыз керек. Енді уақытқа келетін болсақ, уақыт бұл ең басты себеп, менің кітап оқуымдағы, жылдам оқуды меңгеруімдегі себебі. Қарап отырсаңыздар, жаңағы 15 бетті әртүрлі уақытта оқып бітіруге болады. 15 бетті 1 сағат бойы отырып оқуға болады, 30 минут оқып тастауға болады. Кейбір адамдар жылдам оқуды меңгерген 15 бет оқу үшін бір 10 минут жеткілікті болуы мүмкін. Сондықтан
сіздерге ыңғайлы болу үшін біз былай есептейік. Сіз қазір бір 100 сөз минутына оқиық дейік, 150 сөз минутына оқиық дейік. Сіз жылдамдығыңызды кемінде 2 есе ғана асырыңыз. 150 оқыдыңыз, 300 сөз оқуды үйреніп алдыңыз. Қиын емес қой, 150-ден 300-ге секірдіңіз. Сонда сіз 1 сағат оқитын, мысалы 15 бетті, енді сіз қанша уақытта оқисыз? 30 минутта. Себебі сіз өзіңіз жылдамдығыңызды 2 есе ғана арттырдыңыз. Жақсы. Мен 1 сағат оқуым керек еді, мен оны 30 минутта оқып бітірдім, қалған 30 минутын мен үнемдедім. Енді ойлаңыз, 30 минутты мен күн сайын үнемдейтін болсам, 365 күн бойы, онда бір жылда бұл 10.950 минут. 10.950 минут дегеніміз ол 182 сағат немесе 7 күн. Дадан! Күшті, өйткені қарасаңыздар, барлық адамда 365 күн бар, ал менде 365 плюс 7 күн бар. Себебі мен өзімнің жылдамдығымды 2 есе арттырдым. Бұл 7 күн сіздің бір отпуске барып келеді ғой, адамдар кәдімгідей бір жылда бір аптасын босатып деген сияқты. Сіз жылдамдығыңызды 2 есе ғана арттырып, тура сондай уақыт ұтуыңызға болады. Егер сіз ойлаңыз, жылдамдығыңызды 3, 4, 5 есе арттырсаңыз не болады? Сондықтан осыған қатысты ойланып көріңіздер. Жақсы. Пайдалы ақпарат бергеніңіз үшін рахмет. Қуаныштымын ұнап жатқанына. Енді мына жақта сұрақтарды көріп отырмын. Мысалы, орыс тілін үйренуге қандай кітап кеңес бересіз? Бұл да бір ең жиі қойылатын маған сұрақтардың бірі шығар. Мен айтайын, орыс тілін үйрену үшін сіз орыс тіліндегі әдебиетті көп оқыңыз. Себебі сізге ешқандай бір научный, бір қиын орыс тілінде бір термин сөздер жазылған кітап оқудың қажеті жоқ. Сізге тек қана жаңа жеңіл әдеби кітап көбірек, жиірек оқи бастасаңыз, онда сізге ешқандай қиындық тудырмайды. Сіз алыңызда жиі орыс тілді әдебиет көп оқысаңыз, сіз орыс тілдегі біріншіден сөздік қорыңыз көбейеді, екіншіден сөйлем құрылымын жақсы үйренесіз, сөйтіп кез келген литература, жаңа көркем әдебиет оқи беріңіз, сізге орыс тілі жақсы болады. Жаңа басында бір сұрақ оқып көріп қалдым, жаңағыдай қандай кітап оқуға кеңес бересіз, жаңағыдай соған ұқсас сұрақты да көп қойып жатыр екенсіздер. Мен айтайын, осы сұраққа қатысты YouTube каналда да жеке видео қойып, жеке видео арнап жауап берген болатынмын. Мен сіздерге айтайын, сіз қандай кітап оқисыз, ол сіздің мақсатыңызға байланысты. Яғни қараңыз, егер мен видеограф болайын, осылай күшті видео түсіруді үйренейін, маған қаншалықты медициналық кітап оқыған маған пайдалы болады? Вообще қажеті жоқ, Сондықтан мен не істеймін? Мен мүмкін видео көп түсіргендіктен маған дизайн керек, мынау жарықтың дұрыс түсірілуі керек, мүмкін бір характеристикалар керек, яғни мен дизайнға, техникаға қатысты көп оқуым керек. Егер сіз керісінше дәрігерсіз, мүмкін сіз дәрігер болсаңыз, сізге керісінше енді техника туралы кітап оқудың қажеті жоқ. Сізге сәйкесінше медициналық кітаптар көп оқу керек. Яғни қандай кітап оқуға кеңес бересіз деген сұрақтың үлкен бір минусы бар. О жақта сіздің мақсатыңыз айқындалмаған. Ал сіз мақсатты айқындап үйреніңіз. Мысалы, мен қаншама кітап шығып жатыр, жыл сайын 3 миллион кітап шығады. Оның барлығын оқу мүмкін емес. Дегенмен де соның ішінде мен өзіме керекті кітап таңдап үйренуім керек. Дәл қазір мен мысалы енді сана орталығын негізін қалағаннан кейін, курстар көп жасағаннан кейін, жалпы ми саласын өте көп зерттеп жатқандықтан мен қазір ғылыми кітаптар көп оқимын. Мен соны айтайын, мен көркем әдебиет оқығым келеді, басқа бір бизнес литература соны оқығым келеді, бірақ дәл қазір менің қанағаттандыратын кітаптар бұл ми саласы, ғылым саласы, адамның психологиясы, немесе мүмкін санада кейде сатуды көтеру үшін, немесе менеджерлермен жұмыс жасау үшін мүмкін маркетингке қатысты кітаптар оқи бастаймын. Яғни барлығы сіздің мақсатыңызға байланысты. Сондықтан сіздердің осыған қатысты сұрақтарыңызға мен осылай жауап бергім келеді. Әрине, сұрақтарыңызға көп рахмет. Дегенмен де қарап отырсақ, сіздермен біраз уақыт отыр екенбіз, жар сағаттан көп болып кетті. Сондықтан ақырындап сабағымызды қорытындылай бастайық. Енді
жалпы мен сіздерге енді жылдам оқуды насихаттап жатырмын, тиімді оқиық деп насихаттап жатырмын. Енді мен ол үшін не істеу керек? Жақсы, мен тиімді оқуым керек. Ол не? Қайдан оқимын? Не істей аламын деген сияқты, иә. Мен енді тиімді оқуға арнап керемет курс дайындадым. Оның ішінде не бар? Не үйрете аламын мен сіздерге? Ол жақта ең алдымен оқу алгоритмі бар. Яғни мен сіздерге айтқан көп адамдар дұрыс кітап таңдай алмайды, немесе қазір кітаптар қандай қымбат тұрады, 3.000, 5.000, 10.000, қазір кітаптың бағасы өте қымбат, сондықтан мысалы бір қымбат кітап алып, ол сізге түк пайдаңызға жарамай, уақытыңызды алып, ешқандай пайда бермегеннен гөрі қаражатыңызды оған жұмсап, одан да соншама кітаптың ішінен дұрыс кітапты таңдау, ол кітапты дұрыс оқу алгоритмін, яғни осының барлығын мен курстың ішіне салған болатын. Сонымен қатар оқу техникаларды, жылдамдықты арттыруға арналған техникалар, есте сақтауға арналған, миға арналған жаттығулар өте көп беріледі. Кітап таңдау, дұрыс конспектілеу, және де мысалы әртүрлі оқу техникалар, яғни дифференциалды оқу техникасы бар, түзу, линейный, фразовый, тағысын, мысалы солардың барлығын мен сіздерге мінекей 14 күндік онлайн тиімді оқу курсына дайындап бердім. Қаласаңыздар соны оқыңыздар, себебі 14 күн бойы біз күнде бір тақырыпты ашып айтамыз. Міне бүгін осыны ашып айтамыз, ертең тағы да бір тақырып. Мінекей, және де ең кереметі бұл арнайы платформада өтеді, ешқандай тікелей эфир емес, мысалы бүгінгі сабақ сияқты тек қана осы уақытта көріңіз, немесе сабақ сақталмайды, басқа уақытта көре алмайсыз деп, мысалы қарап отырсам сабақтың ортасында қосылған қатысушылар бар, жоқ, олай емес, арнайы платформада болады, видеолары болады, ақпараттары болады. Сіз күнделікті өзіңізге ыңғайлы уақытта кіресіз, көресіз, тапсырма орындайсыз, және қажет десеңіз кураторды да мысалы алып, куратор бар пакетті таңдап, тапсырмасын жіберіп, сол кісіден мысалы кері байланыс алып отырсаңыздар да болады. Сондықтан сіздерге міне кері байланыспен дегенім үй жұмысын тексеретін мүмкіндік бар. Ал енді осының барлығы қанша теңге тұрады деп ойлайсыздар? Жалпы мен өзімнің тиімді оқуыма үлкен көптеген қаражат жұмсадым негізінен. Өйткені Ресейде мысалы 3-4 курс оқыдым, Қазақстанның өзінде барып та келіп оқып жүрдім, онлайнда оқыдым, яғни әртүрлі марафондар оқыдым. Соның әр қайсынан ең тиімдісін, ең жұмыс жасайтын техникаларын барлығын жинап, сіздерге мысалы 25.000 теңгенің тұратын қазіргі марафонды сіздер осы сабақты көріп, 1 сағат бойы менімен бірге отырғандарыңыз үшін 9.900 теңгеге ұсынғым келіп отыр. Себебі шын мәнісінде қашанғы енді қиналып кітап оқимыз, кітап оқуды бір өте нашар, жаман затпен ассоциация жасаймыз. Керісінше кітап оқудың дұрыс техникасын үйреніп алыңыз да, рахаттанып кітап оқып, оны дұрыс конспектілеп кітап оқуды сіз кәдімгідей жақсы көріп қаласыз. Сондықтан қашанғы ұзақ ойлана бермей, енді 9.900 теңге бұл негізінен бұл курсқа өте төмен баға. Негізінен маған барлығы айтады, сен қашан курстарыңды қымбаттатасың деп, мен расымен де ол курсты 25.000-ға мысалы адамдар оқып жатыр, бірақ сіз үшін 24 сағаттың көлемінде сіз бұл курсты небәрі 9.900 теңгеге ала аласыз. Сондықтан мейлінше шешімді тезірек қабылдаңыз. Шешімді тез қабылдап, мынау карантин уақытын өзіңізге тиімді пайдаланып, өзіңіздің дамуыңызға, өсуіңізге пайдаланып, үйреніп алыңыз. Ең кереметі бұл барлық навык деген қасиет, бұл қасиетті сіз үйреніп алсаңыз, өмір бойы ол сізбен бірге болады. Бір рет 9.900 теңге төлеп алып, сіз бүгіннен бастап, мысалы, курс дүйсенбі күні басталады, дүйсенбіден бастап 14 күнде үйренген дүниені өмір бойы әрбір келесі оқыған кітабыңызға пайдалана аласыз. Сондықтан міндетті түрде жазылып, сіздер 24 сағатында қосыла аласыз, ал дүйсенбіден бастап курс уже 25.000 теңге тұратын болады. Сондықтан осы реквизиттер бойынша төлем жасасаңыздар болады, себебі пікірдің ішінен көріп отырмын, төлемді қайда жасасақ болады деген сұрақтарды бірден қойып бастадыңыздар. Мінекей төлемді сіздерге бұл презентацияны қазір
сіздер жүктеп ала аласыздар, иә. Жүктеп алып, тағы да бір рет саралап шығуыңызға болады, тағы да бір рет мына жақта не айтылып еді деген секілді қайталап шықсаңыз болады. Сонымен қатар сіздерге реквизиттердің барлығы жіберіледі. Қазір модератор біздің чатқа да жіберіп қояды, сондықтан сол реквизиттер бойынша төлем жасай аласыздар. Ең кереметі, мен сіздерге айтайын, мен не үшін сіздерге сеніммен оқыңыздар, бұл керек екенін мысалы жеткізіп жатырмын, иә. Себебі сіздерге дейін де бұл курсты қаншама адам оқып бітірді, қаншама нәтиже алуда. Жаңа айтпақшы, кітап оқуды жақсы көріп қаласыз деп айттым ғой, бұл расымен де, себебі бұл жасқа қарамайды. Менде 18 жастағы студентте оқыған, иә. Енді шын айтайын, 16 жастан төмен оқытпаймын, тек қана 16 жастан жоғары. Қандай жас болсаңыз да, қандай жылдамдықпен оқысаңыз да бәрібір. Бастысы техниканы орындау. Менің тәжірибемде, қателеспесем, 53 жастағы кісі оқыды, ер адам. Өзі енді бала шағасы бар, бәрі өскен. Енді уақыты өзіне арнап айтады, мен пенсияға шыққан кезде өзім өмір бойы оқығым келген кітаптардың бәрін оқып шыққым келеді деген сондай мақсатпен келген болатын. Қателеспесем, басында 100 сөзге дейін әрең жетіп оқыған, яғни бір 105 па 107 сөз оқыған. Курстың соңында ол кісі 300 сөздің төңірегінде бітірді. Бір 280 сөзге дейін ба көтердік оның жылдамдығын. Және курс біткеннен кейін де әйтеуір апта сайын хабарласып, Назерке, қызым, рахмет. Күнде таңертең тұрғанда ойым бәрі кітапта. Қашанда кітап оқығым келеді дейді. Сондықтан мен сіздерге айтайын, бұл расымен, шынымен кітап оқуды ол кәдімгідей жақсы көруге болады. Сондықтан мен сізге оны үйрете аламын. Басқа бір мысал, иә. Жамиля ханым бізде ең алғашқы лекті оқып бітірген. Қарап отырсаңыздар, өте пысық студенттеріміздің бірі, себебі қарап отырсаңыздар, графикке сызып отырған, күнде өзінің нәтижесін есептеп график сызып отырған. Сонда қарап отырсаңыздар, ең бірінші сабақты жылдамдығы 130 сөз минутына болса, 14 күннен кейін 525 сөзбен аяқтады, иә. Яғни мінекей, Жамиля ханымның нәтижесі, бұндай нәтижелер бізде өте көп. Мінекей қарап отырсаңыздар, Жамиля ханым жазып отыр. Ұжымдарыңызға үлкен рахмет, барлығы бірден болмайды, мен оны түсінемін. Алғашқы сабақта мысалы метрономмен 40-пен әрең оқитын, қазір 50-мен бір жолдағы барлық сөзді қарап шығуға және оның өзіне уақыт қалатын болды дейді. Мысалы қарап отырсаңыздар, алғысым шексіз деп жатыр. Мына астындағы кісі тіптім үшінші күні жылдамдығы минутына 449 сөз болған. Қателеспесем, бұл кісі 2-3 сөзден бастаған, 3 күннің өзіне жылдамдықты сөйтіп қатты көтерген, иә. Тағы да мінекей тура ортасында 14-ші сабаққа дейін тапсырмаларды орындап шыққан кезде жылдамдығым 450 сөзден асты дейді. Бастапқыға қарағанда 2,5 есе жылдамдығы артты. Енді ары қарай қадырып отырсақ, бұл мұндай мысалдар өте көп, оның барлығын келтіре берсем, бұл сабақ бітпейді, иә. Сондықтан басқа адамдар нәтиже алып жатыр, үлкен кісі де бар, студент те бар, иә. Тура сол секілді сіз де нәтиже ала аласыз. Ең бастысы, енді тиімді бағамен 24 сағатта үлгергіңіз келсе, осылай оқыңыз, үлгермей жатсаңыз, 25 мыңға оқысаңыз болады, иә. Дүйсенбіден бастаймыз бұйыртса. Сондықтан қарап отырсам, көп сұрақтарыңызға модератордың өзі де жауап беріп отыр екен. Яғни біздің курсты осыған дейін де аяқтап бітірген ханым, иә, методист ханым, қазір бізде жұмыс жасайды сана орталығында және барлық сұрақтарға тура мен секілді жауап беріп жатыр, иә. Сондықтан мейлінше басқа да сұрақтарыңыздың барлығын курста қойыңыздар, курста сіздерді күтемін. Кітап оқу ол өте керемет дүние, өте пайдалы, өте қызықты. Бұл тіптен жаңа әлем, иә. Сондықтан сіздерді осы жаңа әлемді тануға қиындықсыз, тәжірибемен қызықты 14 күнде уақытты керемет өткізіп, мынау беріп жатқан мүмкіндікті, иә, өзімізге уақыт бөле алатын кезеңді пайдаланып алып, иә, мейлінше тез, жылдам әрі тиімді оқиық. Жалпы сабаққа қатысқандарыңыз үшін рахмет. Соңғы сұрақ, сабақ ұнады ма сіздерге, пайдалы бола алдым ба, соған қатысты 1-2 пікір білдіріп кетсеңіздер, мен сабағымды қорытындылаймын, жарайды ма? Пайдалы ақпаратыңыз үшін рахмет.
Керемет. Ұзақ жазғыңыз келмесе плюс таңбасын да қойсаңыз болады, немесе ұнамаса минус таңбасын қойсаңыз да болады. Сізге қалай ұнады, ұнамады? Керемет. Жалпы барлық пікірлеріңізге, бұл сабаққа қатысқаныңыз үшін, белсенділік танытқаныңыз үшін рахмет. Мінекей реквизиттер тұр. Бұйыртса дүйсенбіден бастап курсымызда жолыққанша сау болыңыздар деймін.